Әйтеке би қазақтың үш биінің бірі. Бұхара мен Самарқан медреселерінде араб, парсы тілінде үйренген. Даудың шешімін айтқанда Әйтеке би әділдігімен әрі тапқырлығымен ерекшеленген. Сонда да болар, халық Әйтеке жарып айтады деп риза болған. Әйтеке бидің шешендігі. Ашу бар жерде ақыл тұрмайды. Ашу деген ағын су, алдын ашсаң арқырар. Ақыл деген дария, алдын тоссаң тоқырар. Кісіге бірге туыспау керек, туысқан соң сөз қуыспау керек. Сөз қуған пәлеге жолығады, жол қуған олжаға жолығады. Ашу деген ағын су, ақыл деген дария, сөз қуған пәленге жолығады, жол қуған олжаға жолығады. Сәлеметсіз бе, апай? Ашу деген ағын су, ақыл деген дария, сөз қуған пәлеге жолығады, жол қуған олжаға жолығады. Сәлеметсіз бе, апай? Әйтеке бидің шешендігі. Ашу деген ағын су, алдын ашты ақырар, ақыл деген дария, алдын тоссаң тоқырар.